Жылу қазандықтары мен жылу электр орталықтары елді мекендер үшін ең қажетті инфрақұрылымдық міндеттерді атқарады. Олар тұрғын үй және әлеуметтік үй жайларды, әкімшілік және тұрмыстық орындарды жылумен және ыстық сумен қамтамасыз етеді. Алайда қазандықтардың жылу электр орталықтарының қоршаған ортаға тигізетін залалы бүгінгі күні экология үшін өзекті болып отыр. Бұл мәселе бойынша қазандықтарға жақын тұратын семейліктер Шығыс Қазақстан облысы экология департаментіне бірнеше рет жүгінген. Денсаулықтарына алаңдаған тұрғындар жауапты орындардан нәтиже күтетіндіктерін айтты. Бұл жағдайда оңтүстік жел Бобровкаға қарай соғады. Желдің бағытындағы иіс жағымсыз. Оның салдары өкпеге де зиян. Көліктер шаңнан көрінбейді. Түтіннің бәрі өкпеге әсер етеді. Экология бұрын қандай, сол қалпы өзгеріссіз. Цемент зауытының түтіні де бұрынғысынша. Мен бұрын сонда жұмыс істедім. Мұнда техника әрдайым бұзылады. Бәрін қадағала білгермейсің. Шығыс Қазақстан облысы мемлекеттік экологиялық инспектордың айтуынша, зиянды қалдықтар шамадан тыс болса, залалды есептеу жүргізіледі. Айыппұл салынып, хаттама толтырылады. Мысалы, 2020 жылы жүргізілген тексеру кезінде цемент зауытының зиянды қалдықтары шекті мөлшерден асуына байланысты 5 дерек тіркелген. Сондай-ақ жылу коммунэнерго кәсіпорнына қарасты қазандықтар қазір экологтар бақылауында. Бұл нысандарда да ауаны ластауға қатысты талаптарды сақтамаудың бірнеше фактісі тіркелген. Кезекті бақылауды нәтижелері жақында белгілі болмақ. Семейдің ауасын ластайтын негізгі кәсіпорындардың қатарында цемент зауыты мен жылу коммунэнерго бар. Өткен жылы бірнеше тексеру жүргіздік. Барлық нысандарда экологиялық талаптардың бұзылғандығы анықталды. Биылғы жылы кезекті бақылау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге нәтижелер белгісіз. Әрине, оларда модернизация жасауда. Бүгінге дейін біздің ескертулеріміз орындалды. Десек те біз мұның бәрін күн сайын қадағалай алмаймыз. Өйткені біздің Семейде зертхана жоқ. Біз мамандарды Өскеменнен күтеміз. Эколог Сансызбай Жұмабектің пікірінше, ауаның ластануы жағылатын отынның құрамына байланысты. Ауаға тарайтын зиянды заттар жаңбыр тамшыларымен араласып, киімге, шашқа және өзге де заттарға қонады. Бұл адамдарға ғана емес, барлық тіршілік иелері үшін қауіпті болмақ. Сол қауіпті мөлшерден жоғары шыққан кезде ауаның құрамындағы зиянды заттар көбейеді. Ол өз кезегінде тіршілік иелеріне, адамдарға, төрт түлік малға, ит пен мысықтарға және үй жануарлары, мен қалаға байланысты болғаннан кейін айтып отырмын, өз әсерін тигізеді. Ауаның құрамындағы түтіннің көбейгендігінен, оның зияндылығының әсерінен тіпті жаңағы тауықтардың өзінің өнімді дейміз ғой, жұмыртқалауы азайып кеткен. Бұл нені білдіреді? Бұл тек жаңағы үй құстары ғана емес, үйдегі қазір қалада мал өсетін адамдар бар ғой, сол малдардың сүтіне, етіне де әсерін тигізеді. Қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды бақылау жөніндегі шаралар мемлекеттік экологиялық сараптаманың қорытындысына сәйкес орындалады. Облыстық экология департаментінің мамандары зиянды заттардың мөлшерден асып кетпеу үшін мүмкіндігінше бақылаудың тұрақты негізде жүргізілетіндігін хабарлады. Ауаны ластанудан қорғаудың бір ғана жолы бар. Ол Семейді қаптаған қазандықтардан арылтатын жылу орталығын салу болмақ. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Талшын Шәкіртхан, Әділжан Бейсенғазинов, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.